Жамбыл облысы Тарасқұлов ауданы Құлан мектеп гимназиясының 3-ші А сынып оқушысы Байгелді және Бауыржан қызы. Сынып жетекшім Есенбаева Аманкүл. Ыбырай Алтынсарин Ибрахим. Қазақтың аса көрнекті педагогы, жазушы, ағартушы, қоғам қайраткері. Ыбырай Алтынсарин 1841 жылы қазіргі Қостанай облысында дүниеге келді. Ыбырай Алтынсарин. Өзен. Таулардан өзен ағар сарқыраған, айнадай сәуле беріп жарқыраған. Жел соқса, ыстық соқса, бір қалыпта аралап, таумен тасты арқыраған. Көңілімнің суын іштен ашылады, менен бар дертімді қашырады. Көксіген оттай жанған жануарлар өзеннен рахат тауып басылады. Нарында тілсіз тұрған тоғайлары шуылдап желмен бірге басырады. 10 мың мал айдап өтсін олай қалмайды, тасыса су бармаған сай қалмайды. Тасыған өзен суға қуатымен, көк шалған шөп көктеген жай қалмайды. Ел қыстап күн көреді жанабында, дәм болар алуан балығында. Тас-таста, алтын таста, сынамаған сонда да аққан өзен талабында. Назар аударып тыңдаңыз. Рахмет.